Ораза тұтуға дағдылану. Рамазанның алғашқы күндеріндегі ораза ағзаңызға ауыр тиюі мүмкін. Сондықтан Шағбан айынан бастап оразаны көбірек тұтыңыз. Өзіңізді тақуалыққа тәрбиелеу. Шағбан айынан бастап өз нәпсіңізді тақуалыққа тәрбиелеңіз. Өйткені Рамазан тақуалықты одан әрі арттыруға мүмкіндік беретін ай. Артық ойдан арылу. Жүрегіңізді ізгілікке толтыруға тырысыңыз. Санаңызды артық ойдан арылтқаныңыз абзал. Уақытты ұтымды пайдалану. Уақытыңызды барынша үнемдеңіз. Ол қасиетті айда жақсы амалдарды көбірек орындап қалуға көмектеседі. Алдағы оразаға қарызсыз кіру. Осы Рамазанға қарыз болмай кіргеніңіз жөн. Ол үшін өткен жылдан қалған оразаларыңыздың күнін толықтырыңыз. Тарауих намазына дайындық. Шағбан айынан бастап нәпіл намаздарды тік тұрып, ұзағырақ оқуға дағдыланғаныңыз жөн. Садақамен сауап жиюға дағдылану. Алдағы Рамазанда садақамен сауап жиғыңыз келсе, оның әзірлігін алдын ала көріңіз. Шағбан айында жиірек садақа беріңіз. Артық астан арылу. Ауыз ашқаннан соң көп тамақ жеп қоймас үшін Шағбан айында азырақ жеуге тырысқаныңыз дұрыс. Ерте тұруға дағдылану. Қазірден бастап құптаннан соң ерте ұйықтап, таң намазынан бұрын оянуға дағдыланыңыз. Сөзді түзеу. Тіл тәрбиесіне мән беріңіз. Оразада айтылар сөздің мәнісі үлкен. Жұмысқа жинақы болу. Шағбан айынан бастап күнделікті шаруаларыңызды жүйеге келтіріңіз. Өйткені Рамазандағы реттілік көп нәрсені жеңілдетеді. Құран сүрелерін көп жаттау. Рамазан Құран айы екенін естен шығармаңыз. Жатқа айтатын аяттарыңызды тағы бір қайталап шыққаныңыз жөн. Оразаңыз қабыл болсын.